Армысыздар, қадыр менді боксер қауым, жекпе-жек зертханасы арнасына қош келдіңіздер. 29 мамыр, Қазақстан уақытымен 30 мамыр, өзіміздің отандасымыз Батыр Жүкенбаев өзінің кезекті жекпе-жегін өткізетін болады. Және Батырдың бұл кәсіби мансабындағы ең маңызды жекпе-жегі деуге болатын шығар. Дәл осы сәтке дейін қарсыласы пуэрторикалық Субриэль Матиас. Және дәл осы жекпе-жекте Батыр жеңіске жетіп жатса, келесі жекпе-жегі чемпиондық атағы үшін болып қалуы әбден мүмкін. Міне дәл осы Матиасқа қарсы жекпе-жекті саралап көрейік бірге. Батыр мен Матиас IBF турнир ұйымдастырып отырған 4 спортшы арасындағы турнирдің алғашқы қатысушылары. Одан бөлек ұлыбританиялық және аргентиналық 2 спортшы бар. Бұл спортшылар арасындағы жеңімпаз Матиас Жүкенбаев арасындағы жекпе-жек жеңімпазбен қолғап түйістіреді. Және бір қызығы, дәл осы төрттіктің жеңімпазы алда уақытта чемпиондық атақты сарапқа салады деген болжам бар. Және дәл сол мақсатпен жалпы ұйымдастырылып отыр бір турнир. Бірақ бір қызығы, дәл осы жекпе-жекке бір апта бұрын Батырдың салмағында 4 чемпиондық атақты біріктірген спортшы жоғары салмаққа көтеріліп кететін болады. Демек 4 бірдей чемпиондық белбеу вакантты, яғни бос қалады деген сөз. Сол себепті тіпті Батырдың келесі жекпе-жегі, егер әрине жеңіске жетіп жатса, вакантты чемпиондық атақ үшін болып шығу әбден мүмкін. Ал Жүкенбаев пен Матиасқа келетін болсақ, Батыр Жүкенбаев 18 жекпе-жек өткізген, осы уақытқа дейін 14-ін нокаутпен жеңсе, 4 жекпе-жек төрешілердің шешімімен аяқталған. Матиас 17 жекпе-жек өткізген, 16-сында жеңіске жетсе, небәрі 1 жекпе-жекте жеңіліс тапқан. Барлығымызға белгілі қайғылы жекпе-жек өткізген Максим Дадашевқа қарсы 2019 жылы. Okay? I'm going to stop the fight. Max, I'm going to stop it. Max, you're getting hit too much. You're getting hit too much, Max. Не, сол уақыттан бері не бар 2 жекпе-жек өткізген, соның біреуінде жеңіске жетсе, біреуінде жеңіліске ұшырап отыр. Матиас болсын, Жүкенбаев болсын, бұл екі спортшылар үшін қазір кәсіби мансабындағы ең маңызды жекпе-жек. Дәл осы жекпе-жектегі жеңіс спорт жұлдыздар қатарына қосуы мүмкін бұл екі спортшыны да. Жалпы екі спортшы да дәл осы жекпе-жек қарсаңында дайындықтарына да, жаттығу барысына, жалпы өздерінің менеджерлік жұмыстарына да біраз өзгерістер енгізген болатын, бірақ бұған көп тоқталмай қояйық. Жай ғана айтарым, Батыр Жүкенбаев Америкада дебюттік жекпе-жегін өткізбекші, менеджерін және жаттықтырушысын да ауыстырып үлгерді. Бұл Америкада өте танымал мықты бапкерлердің бірі Мэнни Роблес. Матиасқа келетін болсақ, өте мықты боксшылардың бірі болып есептеледі, проспекттердің бірі болып есептеледі. Жеңіске жеткен 16 жекпе-жектің барлығын уақыттан бұрын аяқтаған. Яғни бокста бұндай спортшыларды нокаутер деп атайды, немесе панчер дейміз. Жалпы, бірақ сондай бір ауыр соққының арқасында ғана жеңіске жетіп жүрген спортшы емес, өте тәжірибелі және өзінің ерекшеліктері де бар. Бұл боксшының Батырға тән, мысалы, алыстан жүріп шабуыл жасамайды, ұзын соққылар жасамайды, қарсыласынан әрдайым жақын жүріп, әрдайым қысым көрсетіп, жалпы бұл боксшының ерекшелігі прессингте, яғни өте керемет қысым көрсете алады. Қарсыласына жақындап алып жібермей 10-11-9 раундқа дейін істегенін көрдік. Бұл спортшының сондықтан бұл спортшының басты басымдылығы және қаруы деуге де болатын шығар. Бұл әрине қысым көрсете білу, өте сондай бір қысқа соққылар мен дене қимылдары арқылы өте керемет прессинг көрсете алатын спортшы. Міне осы жерде бізде сұрақ туындайды. Батыр бұндай прессингке қарсы не қоя алады? Бұрынғы жекпе-жектерінде кейбір сәттерде қорғаныспен біраз қиыншылықтар бар екенін көріп қалдық. Екі рет нокдаунға түсіп үлгерді өткізген 18 жекпе-жектің арасында. Сондықтан Батыр қалай жеңіске жетуі керек? Не істеу керек?
Әрине, біз бапкер емеспіз, боқшы емеспіз, бірақ біз әрине түсініп отырмыз. Дәл осындай стилде өнер көрсететін Матиасты әрдайым араға шықты тастау керек, және толықтай 12 раундты жұдырықтасып шыға алдын ала өзін дайындау керек. Функционалық тұрдан болсын, моральдық тұрдан болсын, әрине тактикалық тұрдан. Және жоғарда айтқан болатын, өте білікті маманмен қазір жаттығу жасап жүр. Сондықтан тактикалық тұрдан өте тартысты, керемет жекпе-жек күтеміз. Батырдың қолынан келеді деп үміттенеміз. Матиасты астыра қатты сілте бағалауға да болмайды, бірақ бұл боксшы таңғалдыру әбден мүмкін. Және менің ойымша сәл басымдылық дәл осы боксшының қолында бар. Дәл осы өзінің прессинг және ауыр соққылардың арқасында батырға біраз қиыншылықтар тудырады. Бірақ бұл жерде болжам бере алмаймын шынымды айтсам. Бірақ бұл жерде басты фактор шешуші жекпе-жек барысында бұл қай спортшы өзінің тактикасын толықтай жекпе-жек барысында ұстанып шыға алады. Яғни Батыр Жүкембаев қарсыласын әрдайым арашықтықта ұстап, қарымта шабуылдар ұйымдастыру керек. Менің ойымша ал Матиастан біз сол бұрынғы стилін мәнерін күтетін боламыз. Сондықтан барлығы әрине Батырдың қолында, жеңіске жетеді деп үміттенеміз. Тағы да қайталанып кетейін, және 30 мамыр күні тікелей эфирде бірге отандасымызға жанкүйер болады. Егер дәл осы жекпе-жекте жеңіске қол жетсе Батыр, алдағы келесі айналымда, яғни дәл осы төрттіктің финалында, менің ойымша дәл осы жекпе-жектің жеңімпазы фаворит болу керек. Және егер де аман сау дәл осы турнирден шығып жатса, алдағы уақытта Қазақстанда тағы бір толыққанды әлем чемпионы пайда болады деген сөз.